Бисмиллахиррахманиррахим. Темір жол бөліктерінің бірінде жер сәл төмендеп шөккен жағдайлар болады. Сондай апаттық жағдайлар да орын алады екен. Бас сақинасы, бас айналу, бастан зақым алу салдарынан болған ауыртпалықтар күшейеді деген ақпарат келді. Оюдың киесі артады. Оюлы киімнен қуатты қорған түседі адам бойына. Сондай қаушу, күйзеліске түсуден қан қараю жағдайлары болады деген ақпарат келді. Сондай-ақ аспан денелерінің әсерімен омыртқа бойға адамдардың саусақ буындарына сүйектеріне қуат енгенде жүйке сыр беріп ашушаңдық пайда болуы мүмкін және адамдардың бұрынғы күнәларынан да хабар келе бастайды деген ақпарат алынды. Тамыздың 30-ы таңғы зікір. Балаларда құрт аурулар шығады. Әсіресе чипсе сорма кәмпиттерден пайда болады. Жезқазған қаласында жанайқай болады халықтың. Ішкі білім басқармалары ауысады. Арқалық қаласында жанайқай болады. Халықтың ауруханаға байланысты. Шу елінде саудалардың өзара бір-біріне қақтығыстар болады. Темір жолдың басшылары сынақтары тұр. Ағуларға қолдау салды. Спорттық тағамдардың шикіліктері шығады. Чехословакияда сын болады, үлкен дауыл жел болады. Көздерден абай болу керек деген үн келді. Шетелдерде жыртқыш аңдар шығады деген ақпарат түсті. Бисмиллахиррахманиррахим. Бір Алланың ризашылығыменен ақшам зікірі күлтегін атамен қайназарда келді. Күнгей беттен көрінсе, бір Алланың пейілі, шүкіршілік ете біл, асықпай күтіп ақырды деді. Қымбатшылық келе жатыр. Төр менікі деп тізеге салатындар бар. Халықтың жоғын жоқтап, өзіне не керегін түсіне білуі рухты оятады. Сабыр мен соңын күтсін, кіші дәретке көп мән берсін. Адамдардың ішкі ағзасында тазару кезеңі жүріп жатыр екен. Бауырдан абай болу керек, шүпере құсап, үлбіреп қалатын бауырлар бар екен. 90 басталысымен ел ішінде толқу жүрер деп, без бүйректерден сақ болыңдар. Астана аласапыран кезеңінде жарылыс бар, серпіліс бар, толқу бар, қол жинау бар. Кейбір топтар ертеректе жоспарлаған ісін жүргізуге тырысады. Жастар абай болсын. Күлдеген кірме топтар өз мақсатына пайдалану қаупі де жоқ емес. Кеселі халық қатет. Ұрпақ тағдырына алаң топтар жандансын деді. Күлтегін ата келді. Күллі қауым өздерінді күтуде. Жеңілдік салынған. Қыран-құстың қиялын ұсынып бүгін ұрпаққа жатты бүгін бабалар дейді. Аса таяғын ұстап аталар кезек-кезек келіп қатар-қатар тұрды. Түркі жұртына қанша қиын болса да жағдайлары жыламасын, жеңілдік салынған деді. Нұр көрінді, кептеліс көрінді, үзілген жіп жалғанды, ата жолдағыға танымалдылық келеді. Табандарды көп, табандарды көрсетті, әппақ-әппақ, мәсінің табанын көрсетті. Табандар тазалығы керек деп деген үн келді. Қысқа толқын сәулесі, сәулесі күннен басым болаттағы ішкі ағзаға жүйке жүйесіне әсерін етеді. Деді. Ұзын столбы сияқты көрінді, столбы құсап көрінді енді ұзын жіңішке, ұзын екен. Басында антенна сияқты екі жаққа қарап тұрған бір нәрсе болды. Сым темір сияқты. Астанадан жақсы хабар жан жаққа тарайды. Елге береке кірер. Елде кітапхана жұмысы жанданады деді. Білтелішім қажеттігі туады, екі күнде деді, білмеймін соған қарағанда бір қиыншылық бар сияқты. Қамшы ұстайтын азаматтар көбейеді. Дұғалар сылынады. Жаман дұғалар, қара дұғалар сылынады. Алла құдіретіменен қазақ елінің жерінде жаппай тазалық жүреді. Үкісі тағып шолпысы сыңғырлаған жастар шыға бастайды. Әжелер кимешегін киіп, ерлер тақияларынға қол созады. Ұлы рух күшіне ене бастайды. Тұғырлы тілдің күні артады. Ұзақ жылдан кейін өз деген түгіндейтін ұрпақ қалыптасады. Бабалар ізімен атты керуендер ағыны басталады. Сыр сандықтар ашылып, елдің жолын жоқтайтын азаматтар жасырылған ақпараттарды халыққа қайтарады. Қуанған халықпен қауышқан ел рухы көтеріледі. Даналық қалыптасады. Жылсыз жүректі жылдар әркім жақсы амал істеуге құлшынатын уақыт келеді. Құпиялар сыры ашылар. Талпынған білімді жастар рей келеді. Үңгір суына шомылып, күміс судың қасиеті артар. Қарамолда Баянбай ата басынан халық көпке шүй. Қыс келер. Бесік көрінді де қазақтың наматты ұрпақтар дүниеге келеді деді. Аналар дәретсіз тамақ пісірмесін, балалар ағзасына қауіп бар деді.
Сосын улық бейге ата қойдым, басына орамал сияқты неткен, қолында несі бар, таяқшасы бар бір ата келді де, күн салқындайды. Жел құбыладан соқса, ұзақ уақыт қыс болмайды. Жел батыстан соқса, қыс қатты болады. Бақылап көрсін. Күн шығыстан соқса жайлы, оңтүстіктен соқса жауынды, солтүстіктен соқса жайлы болады. Қазақ қысқа қамына кірсін, күзде шүректеп жауатын жауын бар деді. Бауырға барлық адам өздерінің садақаларын, денсаулық үшін садақаларын салсын деді. Есі кіресілі шығасылы жандар көбейет деді. Әлемді бір Алла құдіретімен ұстап тұр. Бисмилляхиррахманиррахим. Самауыр басында шай құйып отырған әйелдің отырысын көрсетті. Оның отырысында да мән болуы керек екен. Оң аяқтың табанын жер анаға тигізіп, оң жақ жамбас пен жамбастап жинақы болып отырды. Етек пен бүкіл тізе аяқ көмкеріліп жабық тұрды. Ақпарат әйгерім ана белгісімен келді. Тоғыз әже оза шауып алға шығар, әжелерге келер Алладан сый бар деген үн келді. Табиғаты өте көркем дала көрінді. Бала кездегі жайлауда жүрген жерімді көрсетті. Ондағы балғын құрақтар, шөптер, бетіне май жаққан сияқты жып-жылтыр боп тұрған сап-сары гүлдер, қайың ағаштар көрінді. Және олармен бірге құстардың түрлі сайраған үні естілді. Үкі көрінді, екі көзі қып-қызыл болып тұрды. Келесі көріністе бір әйел адам арабша киінген сұр түсті киімде болды. Сабақ оқитын партада отырды. Орындықтың арқалығы ағаштан өрнектеп қойыпты. Әйел адам қиналып отыр. Басы төмен түсіп кеткен. Арқа жағын көрсетті, жарқанат сияқты жәндіктер арқасына жабысып алыпты. Келесі көріністе аспаннан прожектор сияқты көп жарықтар жан-жақтан жерге жарық түсіріп тұрды. Әлгі жарықтар жоқ болды да, аспаннан темір терсектер жерге құлап жатты. Келесі көріністе таудың қыратында көп қойлар жайылып жүр. Ішінде бір ақ қошқар бөлініп жеке жайылып жүр. Ақ қошқардың бір жақ жанында ұзын сызық болды. Оның астында арабша жазулар көрінді. Ақшамыз зікірі құрбан ата. Жыртын-жыртын еткен қызым жүрер, қыртын-қыртын еткен ұлын жүрер, майдаланып кеткен пенден шығар, жанындағы адамын сатар. Естілер ессіздерге байлаулы болмасын, мал үшін арын кетпесін сатып, екі қолды бойла өнерге, болсан жақын еңбекке өнерінді сатпасын. Ақшам зікірі. Бір сөмке екіншісінің ішіне кіріп жоғалып жатты. Артынша дәл ішінде сәулелі жарық пайда болды. Сәуленің жұтылуы деген үн келді. Жердің ядросы жанынан ұзын қызыл жіп және сары жіп қиылса өтіп жатты. X белгісі қақпа секілді көрінді. Абай ата қолдауымен. Бісмілла сөз бас. Айтсаң да, айтпасаң да, кер тартпалығыменен кер жиіп қалғандар әлі де кер жиіп жатыр. Сұрауы бар екен, білмейді де, білгісі де келмейді. Үлкенді тыңдамайды. Айтқанға көнбейді. Азғантай бірдемені біліп алып, шала-шарпы қазақ деген көшпелі ертегі айтады дейді. Сол ертегі сенің болашағың, өмірің. Соны заманыңа қарай өзгертте жақсылыққа жол аша білсең, әне сенің мәрттің. Білдім, толдым, тастым, оқыдым, шетелге бардым. Таңсықты, шетелді сасығын таңсық көріп, алып кеп елге араластыра алмай, балағып жүргендер көп. Шаршағанын кімнен көреді? Өзінің төзімсіздігінен көрмесе. Бәрі ұйқышыл. Таң қылаң бергеннен тұрмаған, таң сәждесін оқымаған дарда жүр ғой. Сонда да олар бастық. Мәшинәні естің алына тіреп қойып алып кетеді деген бос сөзді айтады. Оның уақытша екендігін тіпті де білмейді. Қазақтың көпшілігінің ақылсыздығынан қуаттары жоқ. Ақ қуатты гүл
Özüne iki ayağın tiktep alıp jüretin kuvat jok. Sol şünde jer kaltırap, su tasıp, tau köşüp, orman örtenip, Kudayga bergen sadakası jok. Malı jok. Atağan arnağan koşka, kök koşkarı jok. Ärine. Barlar beredi, berip de jatır. Sol astı berip, tarqatıp bolıp, keşke aram su düşüp, sol tarqatan asın toylaydı. Bayağı kazakı kiyin, kiyin giyin kız kelinşekter taqiyasını laqtırıp, şörtemörten giyip, şasın küzüp, betin boyap keşke sol tarqatan asın toylağandarın içinde jüredi. Sonda alğan Akbata kaydı. Asağım kür erkşe merimde Allah'nın atı men bastaymın. Orda Özbek Aljanbek keldi kalam men ordan alastadı, karalık salıp tüsürdü. Ulu jaratuşum özü tañdap alıp halka kizmet etsin de bere kizmet berdi. Barlık mümkünçülükte koldana otırıp kazakı salt tastırdıñ jañgıruına män berdim. Jañalıktı özümnen bastadım. Säukelen eñ birinşi bolıp menin kelinim kiydi. Bükül kazak halkı üşin bul asa iri jeñsedi. Kazaktın oy örneğin kayta jandanuına da küş saldım. Nauruzdı kirgizdim. Orıs mektepterini japtım. Kazak mektepterini aşı otırıp, karşılıkka karamastan jeñiske jettik. En bastısı meni Konaevtin özü koldadı. Arğı jağın özlerinde bilesindir. Eger sol karkımen jüre bersek, kazak eli kazır bükül älemge tanımal bolar edi. Kazak halkı 30 yıl ırgarının tepkisin görü gerek boldı. Kördü, basından keşirdi. Keşire jürüp, kei bir adamdardın sanası özgördü. Endi ömür jañaşa bastap almaq. Ütken ulu jobanın jospardın Allah Tağala öz jasap berdi. Bul joba karapayım halktın öz kolmen jasaldı. Kança yerden bilim artık bolıp, iblistin başçılığımen jan talassa da, oñbay kulaydı. Jaratuşu momundar tüyödü. Koltuğunan öz süyüp den beredi. Ataqta äuliye körpkeldere aytkan altın qasır ornaydı. Eşkimde Kudaydan küş demes, Kur'an men zikirden küş demes, endeşe zikirmen kuattanıñdar dep ketti Özbek Aljanbeков. Zikirden alınğan akbarat kası gözün boyap alğan kız balanı körsetti. Onun ädemi boyap alğan kirpigining astından örmekşiler çıkıp jatty. Belgisi bir emxana eken. Soyem khanada meyerbekeler kaşıp şıgıp jatta. Uşaqtın ışındegi bir kelinçek közüm boyaytın bezenu biyenin ıntaqtın ışınde zanğa qayşı bir jasırınğan bir zat bar eken. Sonu baskalar bayqa koymasın dep jan jağına alaq jolaq etip qarap abırjıp durğan körünüs boldı. Таңыртау қойнауында бір жұп әнші күйшіміз жатыр екен. Айдың толуымен ескі аурулар қозғалады. Ордамыздың табалдырығының астында белгісіз бір хайуанаттың сүйектері бар екен. Бисмиллахиррахманиррахим. Зікірде келген ақпарат. Келешекте не болады? Нұр төгіліп, адамзат тазарнады, халық теңселеді. Теңселіс арқылы оянады. Өліп қалған жан оянады, сана ашылады. Адамзат дүниеліктен рухани азыққа, рухани байлыққа құштар сезім пайда болады. Сол арқылы адамзат ашылады. Адами болмысына еніп, ақ қуатты меңгеріп молайтады. Ешкім көрмеген, білмеген халге ие болады. Сол арқылы Құдайға жақындап, ақыр заманға жетеді. Құдай өзі жаратып, өзі алады. Деген Бисмиллахиррахманиррахим. Көк күрегін соғып жүрген пенделерін сынағы тұр алдында. Күннің қасында айналып жүрген планеталардың айналуы жылдамдайды. Зікір үнімен бас тамырлары кеңейіп, қан айналымы дұрысталады. Бір көп ағаштар өсіп тұр екен. Жай ағаштар, қара ағаш, одан кейін жай ағаштар. Соның арасында бір ақ қайың өсіп тұр екен. Келесі көріністе Uzağınan uzaq sozulğan biyik tau jatır. So taudın etegine biz bir top bop kelip bar jatır ekenbiz. Taudın etegine ja qasında ülken teñiz jatır. Pirbeket ata dep keldi ünmen.
Келес ақпаратта көз бен тілге ие болу керек, ақпарат дұрысталады деп келді. Ассаламу алейкум. Қазақ елі, бисмиллахиррахманиррахим деп бастайын. Бір көшені көрсетті, ұзын көше. Жер үйлер екен, сосын ар жағынан бір жігіт бері қарай бір жылқыны қуып жіберді айдап. Ол жылқылар өзімізге қарай осы қарсы шауып келе жатыр. Алдынан көріп тұрдым. Содан кейін екіншісі, бұл да адамдардың санатын ашу үшін олардың жан дүниесін тазарту керек деді. Оразамен ашығып ішкі кірді тазарту керек деді. Содан кейін өз жұртында қалғандар отырып шығып елді мекенде олар бақытты адамдар деді. Олардың еңбектері еш болса да егіндіктері орнында қалар дейді. Егіндіктері орнында қалады деп айтып кетті. Содан кейін Аққос қорда қазір сынақ болып жатыр. Бірақ сол сынақты болып жатса да шыдамдылық танытып жүрген жайы бар. Бірақ осы ата жолына келіп, осы дұрыстап тақуа ұстап қағидасына әрбірін ұстаған жолдары жөнделіп, стильдер оңға басар деп келді. Аппақ киімді араб кісімен деймін, ақ киім бар, тақиясы бар, сондай көрседі. 40-50 жастағы кісіні көрдім, темек тартып тұр екен, сондай көрді. Бір бұрынғы заман үлкен тамымды көрсетті, көріптім ішін. Ішінде кісілер болған екен болды. Екі бөлмелі киім, терезелі, сондай көрініс, ішінде топырақ үлкен, сондай. Ассалаумағалейкем, қазақ елі. Бүгін ақшам намазынан кейінгі зікірде алынған ақпарат. Там зікірі әйтеке бията, мастарын адамдар билеген, сатып елін жерін әруағын, құл тірлігін асқақтап, айырбастап ақыретін шайтанға, ата жолын күнде белдегі, қорқып ініннен шықпаған, рақатына дүниеге тоймаған, арын сатып қарауыққа. Там зікірі, Сүйінбай ата, табиғи сөзімен сатылған өнім құрамы таза емес екен. Ашу шайқатылған көбінің бетіне шыққан ашы көбігі іспетті. Дұрыс меңгерсең пайдасы бар. Ашу ақ отаудың қара аспанына ашылған түңлігіндей. Қаралыққа бір қадам, дегенмен шай орамал кепкенше ете білу керек. Көз адамның жанының айнасы. Бір ер адам екі қолын артына қойып алыпты, қолында бүктеген қамшысы бар. Саусақтары жуан екен, тырнақтары қоңыр боямен боялған. Жартылай кетіпті. Келесі көріністе 3-4 жастағы ұл бала көрінді, қатты жылап жатты. Басында тікенек сияқты қотырлар қаптап кетіпті, тілінде де тікенек қотыр екен. Табандары күйген сияқты күлдіріп, еті сыпырылып жатты. Тырнағы өскен әйел баланың тамағын дайындап жатыр екен. Баланың басындағы тікенектен жіңішке құрттар шығып, қайта кіріп жатты. Бұл баланың анасының ұзын тырнағының түскен құрт, баланың ішкен асы арқылы бала құрт ауруына шыраған екен. Келесі көріністе ракета жерден біраз көтерілген қалпы тұрып қалыпты. Жерден жан жағында ракетаға жалғанған жіп байқалады. Келесі көріністе ескілеу шынысы кеткен ақшыл көк шелектің іші толған айран болды. Кішірек қазан көрінді, іші сорпаның майлары жағылған екен. Келесі көріністе тауларда көрсетіп өтті, бер жағынан қар жоқ, ар жағында жұқа қар жауып тастапты біздің Зайсанның тауларында. Өскеменнен Жанар. Бисмиллахир рахманир рахим. Зікірге арсынаға келді, ар шаңырақта шырақ жағылсын деді. Қаралық мысын басады, және адамдарға тазарту жүреді, есін жиюға көмек болады. Зікірге қатысқандардың бастарын біріктірдік, бір-біріне өмір серігі қылып қойдық. Жалған 5 күндік өмірді емес, ақиреттің жағдайын жандарына батсын деді. Ең бастысы ерлер бірігіңдер, тепе-теңдік ұстаңдар. Шамасымен 2-3 айда өзгерістер келе жатыр, Аққосын қалар жол іздеуде деді. Бұрынғы замандағы кестелерді алдарыңа келтіреміз деді. Қол өнерімен айналысатындарға зергерлік ұстаның қол өнерін үйреніп ұстаз болуды меңгеріңдер, елге үлгі болатындай көрсететін өнерлерің болсын.
Kollarına asbaptardı ustasanlar, temir tersek ağaç kımbatlı temirler kospasını ertip, ağızılıp, biristirip, aralastırıp ala alasınlar. Kömek tılsımdan keredilip, dedi. Embektlerin jetpeydi, izlerin derdik geldi. Abılay Khan ata basına keren tosuda zikretip ketinder basın dedi. Bismillahirrahmanirrahim. Bir Allah'ın rızasılığı menin. Akşam zikri biri 42 akşam zikri Arslan Baba belgisimen alındı. Küzelgen kevde köngülenip, küyüne salsa anıqtalıp, esin jisa el jürtü bereke keler ırgalıp, orman örtü ürügöldür, jeldin soğu bağıtı köp nersenin ğartar, kızıl ot jalını bet qaratpas, töbeden keletin kater bar, sar topraqtı paydalansın dedi. Otandık önümder nıqtalar, kezen bar, jan jaqtan kelgen pendeler jana talap qabağınar desek de etirik eskertken dürüs bolar. Kazak jeri kiyelim eken, ertası orman toğay tildese bilgen janğa sır şertet. Osını kızıqtıratın orındar belgilensin. Konaqtardı kızıqtıratın orındar belgilensin. Tarihi jete tüsündürülü kajet. Ata jolдар дықтарға осы жұмысты қолға алуын талап етілді. Қазір ұрттауының құпиялары ашылады. Жамбыл ата белгісімен жаратқанға жалбарын жақсылықтың жақсылықпен қолдаса жүрекке түскен қорқыныш бірдеммен өзі сылынар деді. Ұстаз еңбектері анық ақталар кез бар. Абыройларың асқақтар ата жолдықтар, ілім білім жинақтаңдар. Торғай өңіріне бір өзгеріс келе жатыр. Жарық күнде жол таба алмайтын пенделер қаншама. Бесік жыры құдіретін, бесіктің құдіретін ғылым мектебінде түсіндірсін. Туған ауған жерінде ала сапыран кезең басталады, жер асты дүмпуі болады. Әжелерге ауылдың алты ауызын үйрену қажеттігі туындайды. Көл суы тартылатын аймақтарда келеңсіз жағдайлар болуы мүмкін. Шақ құлайды. Күзге қарай су, ақ жел, жауын әсерінен әсер үдейді де, үдейді. Ер адамдар ертерек кейінсін деді. Нұр түсіп тұрды. Ұзын діңгек сияқты ағаштың сырты пальмаға ұқсас, бірақ аспанға жуан боп тартылып тұрды. Шекара ел күзеті күшейтілсін деді. Ішкі тәртіп реттеле бастайды. Жемқорлар ішкі тәртіп реттеле бастайды. Жемқорлар құрықталар. Төрдегі халыққа қабылданған заңдар жетпей жатыр. Ашық талқылау қажет деді. Кітап саудасы жанданады деді. Ашық талқылау жариялық қажет деді айтпақшы. Жел бел шұқырына ем жүреді. Елге тірек болатын азаматтар керек. Түрк әлемі тағы бір белеске көтеріледі. Жобалы жұмыстар жақсылыға келеді. Ордағы қайназар ата келді, қамшысымен ордан аластады, қаралық сылып түсірді. Қағида барған сайын қатаңдан парады. Талап күннен күнгі күшейіп, шыдас бермесе биіктеп жатыр. Қарапайым нәрсенің өзін күрделеніп кеткендей. Аталы жолды ұстандың ба? Көнсең де көнесің, көнбесең де көнесің. Биік шыңға жету оңай емес. Теріңді шығарып, жаның шығарда күй кешесің. Тесе терекке тимесе бұтаққа деп оңды солды тіліңді сайрата бере алмайсың. Қайтем жұрттың алдына шығам деп, өз қара басыңның қамын ойлағанды қою керек. Біреуге жала жауып, абыройыңды көтерем деп ойласаң, қатты қателесесің. Құдай бергенді қанағат тұт, жұрттың алдына айғаймен түсе алмайсың. Сабыр сақтап, өр көкіректен бей, өз аяғыңа тұсауды өзің сал. Қанша жерден ебіл себілі болып, өз өресеңде ала алмайтын қамал жатыр. Ата жолдық болам десең, бетегеден биік жұрстаннан аласа бол. Сонда ғана халық сені тани бастайды. Жалғыз жүріп адасқанша көппен бірге бол. Көп қорқытады, терең батырады. Не ғұрлым, ізетті бол, ұятың болсын. Бетіңе қызылың шықпай, сұп-сұр болған соқтықтан сақтан. Еркек-еркек болып, әйел-әйел болып, қалатын кезің нағыз осы кез. Ешкім-ешкімнің орын арына бұл жолда қол сұқпасын, деп кетті қайназар ата. Алған Сарқытжан Әділханқызы. Allah'a emanet olun.
Altyazı M.K.